Demonstrasiya qosuq ruxsat bermişi. Aygül apa, kechirin, eşitilip tur ma bärli? Ya eşitilip tur, siz mağan demonstrasiya qosuğa ruxsat berseniz? Berdik qo, ruxsat. Onda почему көрінбейді? Организатор отключил демонстрацию экрана участников деп тұр. Көріңіз, және көрін. Нет, еще. А, теперь болды, болды, болды. Угу. Так. Циклоалкандардың изомерез деген түсінікке келдік. Яғни изомерен біз кешелі бері айтып жатырмын, но сіз одан алдында білесіз, что изомере дегеніміз формуласы құрамына кіретін заттардың саны бірдей, атомдардың, егер молекула болса, атомдардың саны бірдей. Мысалы, көміртегі сол жерде молекулаға кіретін көміртектің саны бірдей, сутектің саны бірдей. Бірақ кеңістіктегі орналасуына байланысты атауы басқаша, соған қарай қасиеттері басқаша болатын заттар. Енді ол мына цикл алкандарда да болады екен, ондай құбылыс. Яғни көміртегі атомдардың саны бойынша бірінші, орын басушыдағы көмірсутегі атомының саны бойынша, сақинадағы орын басушының орналасуы бойынша изомерезі болады екен. Бірінші циклдің мөлшеріне қарай, яғни үш бұрышты ма, кіші ма, әлде үлкен бе деген сияқты, е? Сонда екеуі бір-біріне кім ұқсай алады екен бұл жерде? Метил циклопропан мен циклобутан бір-біріне изомер болады. Ол, мысалы, мына циклобутанда да көміртек төртеу, сутек сегіз, мында С2, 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 яғни төрт көміртек, сегіз сутек. Мына циклопропанда, метил циклопропанда сондай, С2, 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 С3. Сонда 2, 4, мына жерде 1 сутек бар, 5, мына мен 8. Көміртек 1, мында біреу бар, 2, 3, 4. С4, H8. Сонда 2 бір-біріне изомер болады. Яғни, бірақ 2 2 түрлі зат болып шығады. Хотя құрамында, біз егер молекулалық формуласын жазатын болсақ, онда 2-іне де осындай формула береміз. Ал құрылымдық формуласына келгенде, уже 2 2 түрлі зат болып шығады. Так, бұл циклдің мөлшеріне қарай, үлкен кішісіне қарай бірінші. Так, сосын вот циклогексан, метил циклопентен, этил циклобутан, пропил циклопропан деген. Осылар бір-біріне изомер болады екен. Так, жаңағы циклдің үлкен кішісіне байланысты деп айтсақ. Ал енді мына жерде сақинадағы орын басушының үлкен кішісіне байланысты. Яғни, бізде мына жерде мысалы метил радикал кіші ғой,
сол пропил радикалы одан үлкенірек. Ал одан кейін этил радикалы, мұнда екі этил радикалы бар бірақ. Мұнда бір кіші радикал, бір үлкенірек радикал бар. Соған қарай. Сонда санайтын болсақ, мұнда да мысалы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 10. Мұнда да 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 көміртек, сутек 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. И мұнда да 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Яғни С10, H20 деген формулаға жауап береді екеуде. Бірақ екеуі екі түрлі мөлде екі түрлі зат. Яғни біріншісі бір метил, екі пропил циклогексан. Ал мына бір екі диетил циклогексан. Яғни сақинадағы орын басушыға байланысты. Бір-біріне қалай туысқан болады екен көруге болады мына жерде. Енді тағы да бір изомер түрі болады екен. Яғни сақинадағы орын басушының орналасуы жағдайына байланысты. Ол қай жағдайда орналасып тұр? Бір-біріне көрші ма? Жоқ, бірінен кейін бірі ма? Жоқ, бір-біріне қарама қарсы тұр ма? Соған қарай олардың да атаулары өзгеше болады екен, қасиеттері өзгеше болып шығады екен. Яғни егер де радикалдар бір-біріне көрші болса, 1, 2, диметил циклогексан деп айта саламыз. А егер ол бірінші, үшінші көміртек атомында метил радикал тұрса, орнын көрсетеміз 1, 2 де жоқ, аттап келеміз 3, бірінші де, үшінші де метил радикалы бар. Яғни 1, 3, диметил циклогексан. Ал мына жерде 4-шіге келді радикал. Яғни 1, 4, бізде 2 метил дегенді білдіру үшін диметил дейміз мына радикалды. 1, 4, диметил циклогексан. Сонда қараңыз, бәрінде метил радикалдары бірдей, олардың саны бірдей, мынау недегі көміртектердің саны бірдей, сутектердің саны бірдей, бірақ жазылып тұрғанына байланысты, кеңістіктегі формуласы орналасуына байланысты, олар әртүрлі аталады және әртүрлі қасиет көрсетеді екен. Біз сол изомер екенін түсіндік. Енді мына бүйіртізбек тоже жаңағы бүйіртізбекте кеңістікте орналасуынан болатын. Яғни біз білеміз, иә, цис транс изомерия дегенді сіздер алкен өткенде білесіздер. Что анау ол кезде біз айтатынбыз, қос байланыспен байланысқан көміртегінің жоғарғы жағында радикалдар тұрса, екеуге бір жақта, жоғары жақта тұрса, онда ол цис форма. Егер ол бір-біріне қарама-қарсы тұрса, онда ол трансформа деп. Енді ол мынау неде? Циклы алкандарда да сол форма бола алады екен. Яғни С-H-тобы менің мына сақинаның төмен жағында. Бір-біріне көрші болып тұр. Сутекке қарама-қарсы. Ол сис-диметил циклопропан деп аталады екен. Ал егер де мына С-H тобы бір-біріне қарама-қарсы бағытта, анда X бағытта, сутек бір-біріне X бағытта, ондай болса ол трансдиметил циклопропан деп аталады екен. Яғни бүйіртізбектердің кеңістікте орналасуына байланысты тоже изомерия құбылысы байқалады екен. Так, енді бізді қызықтыратын мәселе қандай заттардың болсын алынуы, химиялық, физикалық қасиеттері аталуы деп айттық қой. Сосын изомерлері бола алуы мүмкін бола алады. Ал енді мына циклоалкандарды алудың несі жолдары? Төменгі циклді қосыстарды, циклопропан мен оның туындылары. Циклопропан оның туындыларын алу үшін дигалоген туындыға, яғни біз алғымыз келіп тұр циклопропан. Немесе оның туысқандары, туындылары бірінші. Оны қалай алады екенбіз? Яғни мынау галоген туынды. Әшейін галоген туынды емес, дигалоген туынды. Потому что екі бром бар, екі галоген тұр. Сондықтан дигалоген туындыға мырыш ұнтағымен әсер етіп, ол мырыш бромидін түзіп кетеді екен, сосын циклопропан алуға болады. Ол бірінші әдісі. Енді біз циклопропан алдық, оның бірінші өкілін алдық.
циклокосустардың. Енді оның туындысы, циклопропанның туындысы. Яғни ол үшін алкендерге диазометан, яғни азоты екеу дегенді білдіру үшін диазометан әрекеттестіріп, мыс қатысында циклопропанның туындысын алуға болады. Яғни диазометан ыдырап, сонда түзілген сашеті метилен радикалы қос байланысқа кеп қосылады екен. Содан бізге мынандай метил циклопропан шығады. И азот өзі бөлім кетеді. Катализатор енді ол реакцияға болса болмаса қатыспайды, оны білесіздер. Так. Тағы да қанықпаған қосылыстарға йодты метиленмен әсер етіп, тоже катализатор қатысында метил циклопропан алуға болады. Яғни циклопропанның туындыларын алуға болады екен. Так. Ал енді алты мүшелі циклдері алу үшін, циклогексан алу үшін бензолға сутектендіріп, сутексанын көбейтіп, бензолдың сутегі мысалы С6H6 ғой. Енді бізге циклогексан керек С6H12 деген. Сондықтан біз оның сутексанын арттырамыз. Никель катализатор қатысында 200 градус температурада циклогексан ала алады екенбіз. Керісінше бензол өткенде де осы реакция келеді бізге. Онда циклогександы ыдыратып бензол алуға болады деген. Так. Физикалық қасиеттері енді қызықты болатын. Яғни бізге қажетті мәліметтер. Өткен біз айттық қой, мұнайдың құрамында көмірсутектер, көміртек пен сутегіден және басқа заттардан тұрады. Сондықтан біз оны өңдеу үшін соны зерттеп оқып, соны білу керекпіз, чтобы өзімізге қолайлы өндіріс несін таңдап алу үшін дегендей. Сондықтан біз оның физика қасиеттерін әр қосылыстың міндетті түрде зерттеп оқуға тырысамыз, сол туралы мәлімет білгіміз келіп тұрады. Яғни ол да енді алкандар сияқты екен. Яғни алкандарда бізде қандай еді? Анау молекулалық массасы өскен сайын оның қайнау температурасы артады деп солай деп айтқан едік. Енді мында соған ұқсас болғандықтан бұның да циклді қосылыстардың несі құрамы өскен сайын молекуласындағы нелері, молекула салмағы өскен сайын, молекуласы өскен сайын оның қайнау температурасы мен балқу температурасы да арта бастайды екен. Сол несі тығыздығы да сол сәйкесті алкандарға қарағанда кішкене жоғары болады екен. Так. Енді химиялық қасиеттері. Ол енді кімдермен әрекеттесе алады, әрекеттесе алады ма деген сұраққа. Яғни химиялық реакцияларында алкеннің қасиетін көрсетеді дейді. Алкеннің қасиетін көрсететін себебі онда несі жетпей тұрады, сутек саны. Мысалы, алкендерге бізде қосып алу несі бар. Қосып алу қабілетіне ие ғой олар. Оларға сутегі жетпей тұрады. Сондықтан бұлар да солар сияқты тұрақсыз. Кейбір әрекеттердің әсерінен циклдері өзіліп, қосылу реакциясына түседі екен. Циклопропан, циклобутан сияқты қосылыстар никель катализаторын қатысында сутекті қосып алып, алкан түседі екен. Сәйкесті. Яғни ол енді алкеннің қасиетін көрсетіп тұрғандықтан алкен қандай? Ол өзіне жетпей тұрған затты қосып алғысы келеді. Өзіне жетпей тұрған сутегімен толыққысы келеді алкендер. Сол сияқты бұларда сәйкесті неге қан-қан көмірсутекке айналады. Мысалы, мында циклопропан көмір сутекті қосып алды. Никель катализатор қатысында 80 градус температурада сәйкесті пропанға айналды. Ол циклопропан еді, енді пропанға айналды, қалыпты пропанға. Ал мына циклобутанымыз сутектеніп, гидрленіп, никель катализатор қатысында 300 градус температурада сәйкесті бутанға, қалыпты бутанға айналды. Так. Паллади катализатор қатысында да жүреді екен, циклопропанымыз пропанға өзгере алады екен. Так. Ал енді алты мүшелі циклдер катализатордың қатысуында қыздырғанда
дегидроген деп ароматтық қосылыстарға айналады. Енді мына жерде мысалы циклопропанымыз, циклогексанымыз. Так, циклогексанымыз да? А, вақыт? А, хорошо. Тоқтай. Не, өзіңіз па сізге? Мхм. Хорошо, тоқтаймыз. Жарайды. Сонымен таңдайды.